Богатырь көмір компаниясының еңбегі ерекше бағаланатын маманның бірі – химиялық талдау зертханашысы. Өйткені ол кәсіпорын өндіретін көмірдің сапасын бақылауда ұстайды. Химиялық талдау зертханашысы көмір сапасының түрлі көрсеткіштерін анықтайды. Нақтырақ айтқанда, жұмыс және талдамалық ылғалдылық, күл мөлшері, ұшпа заттардың бөлінуі тексеріледі. Сонымен қатар көмірдің энергетикалық құндылығы да бағаланады. Әр талдау аса мұқият жүргізіледі, себебі алынған нәтижелер бүкіл өндірістік үдерістің тиімділігіне тікелей әсер етеді. Зертханашы зертханадағы құрал жабдықтар мен аспаптардың дұрыс жұмыс істеуін қамтамасыз етеді, реактивтердің жарамдылық мерзімін қадағалайды, өлшеу құралдарын тексереді. Көмір сапасын бақылайтын зертханашы – өндіріс өміршеңдігін қамтамасыз ететін маман. Оның еңбегі – қауіпсіздік пен сапаның кепілі, ал оның адалдығы және жауапкершілігі – бүкіл ұжымның табысына қосқан зор үлесі.